Үйрек етінің пайдасы. Үйрек еті жоғары қоректік құндылыққа ие, дәмді және пайдалы өнім. Ол ас мәзірінде ерекше орын алады. Себебі құрамындағы пайдалы заттар мен ерекше дәмі арқылы өзге ет түрлерінен ерекшеленеді. Құрамындағы қоректік заттар. Үйрек еті дәрумендер мен минералдарға өте бай. Протеин, бұлшықеттер мен тіндерді қалпына келтіруге қажетті жоғары сапалы ақуыз көзі. Темір, қан айналымын жақсартады және шаршауды азайтады. Селен, қуатты антиоксидант, ағзаны еркін радикалдардан қорғайды. Б тобындағы дәрумендер жүйке жүйесінің жұмысына оң әсер етіп, иммунитетті күшейтеді. Мырыш, иммунитетті жақсартуға және тері, шаш денсаулығын сақтауға көмектеседі. Денсаулыққа пайдасы. Жүрек қан тамыр жүйесіне. Үйрек еті құрамында омега-3 және омега-6 май қышқылдары бар. Олар жүрек денсаулығын қолдап, қан қысымын реттеуге көмектеседі. Иммунитетті жақсартуда. Б12 дәрумені мен темірдің арқасында үйрек еті ағзадағы қан өндіру процесін жақсартады. Бұл иммунитеттің мықты болуына ықпал етеді. Ас қорытуға оң әсері. Үйрек етінің құрамындағы жоғары сапалы ақуыз және минералдар ас қорыту жүйесін қалыпты деңгейде ұстайды. Терінің және шаштың саулығы. Мырыш пен селен терінің серпімділігін арттырып, шаштың түсуін азайтады. Үйрек еті басқа құс етіне қарағанда тығыз әрі майлы болады. Майлы болуына байланысты оны аздап қуырған немесе қуырып пісірген кезде дәмі ерекше болып шығады. Үйрек етінен сорпа, қуыру, бұқтыру сияқты көптеген тағамдар жасауға болады. Қалай дұрыс тұтыну керек? Үйрек етін қалыпты мөлшерде тұтыну керек, себебі оның майлылығы жоғары. Диеталық мәзір. Майын алып тастап, етін буға пісірсе, үйрек еті диеталық тағам ретінде жарайды. Энергия қажет кезде. Үйрек етінің майлылығы ұзақ уақыт бойы энергия береді. Сондықтан ауыр жұмыс немесе спортпен айналысатын адамдарға пайдалы. Үйрек етінің дәмі оны қоректендіретін азыққа байланысты өзгеруі мүмкін. Табиғи жолмен өскен үйрек етінің дәмі ерекше болады. Қытай, Франция және Жапония асханаларында үйрек етінен жасалатын тағамдар өте жоғары бағаланады. Үйрек еті дәмі ерекше, денсаулыққа пайдалы ет түрі. Оның құрамындағы ақуыздар, дәрумендер мен минералдар ағзаға қажетті элементтерді толықтырып, денсаулығымызды нығайтады. Осы ерекшеліктерін ескере отырып, үйрек етін тағам мәзіріне қосу өте пайдалы шешім болмақ. Ал сіз үйрек етін жеп көрдіңіз бе? Төменде жазып кетіңіздер.